Нұрсұлтан Назарбаев Нью-Йоркке зорлық, зомбылық сипатындағы экстремизмге қарсы күрес жөніндегі саммитке қатысты. Лаңкестік адамзатқа айтарлықтай қауіп төндіріп тұр, сондықтан елбасы мұндай қатерлерге қарсы күресте жаһан жұртын жұмылуға шақырды. Саммит алаңдарында мемлекет басшысы ақш президенті Барак Обамамен кездесті. Артынан қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдарына сұхбат беріп, сапарды қорытындылады. Зорлық зомбылық сипатындағы экстремизм төрткіл дүниені толғандырып отырған басты мәселе. Онымен күресті күшейту үшін ақш президентінің ұйытқы болуымен арнайы саммит ұйымдастырылды. Нью-Йоркте Қазақстан президенті қатысқан үшінші құрылтай бұл. Елбасы қатерлерге төтеп беру үшін жаһан жұртын жұмылуға шақырды. 2001 жылдың 11 қыркүйегінен соң әлем бірігудің бірнеше үлгісіне куә болды. Терроризммен күресте бірлік ауадай қажет. Ол үшін жаңа әлемдік бәтуа керек деді. Надо создать антитеррористическую сеть, коалицию Организации Объединенных Наций, выработать единый механизм действий по розыску, задержанию, экстрадиции лиц, причастных к совершению преступлений, насильственного экстремизма и терроризма. В рамках ООН необходимо перейти от рекомендательного к обязывающему характеру всех принимаемых резолюций и решений, направленных на противодействие насильственному экстремизму. Они должны рассматриваться и утверждаться на уровне Совета Безопасности ООН. Терроризмді жаһандық қауіп деп таныған жөн. Сондықтан әлемге террористер мен экстремистерге қарсы бағытталған нормалар мен ережелер қажет деді елбасы. Сонымен қатар террорлық топтардың бірыңғай тізбесін әзірлеу маңызды. Ал оларға қатысы бар адамдарға қатаң шаралар қолданылу ұсынылды. Қазақстан халықаралық терроризм мен экстремизмді жоюға бағытталған ұжымдық әрекеттердің жақтасы болып қала бермек. В рамках ООН надо унифицировать понятие экстремистских террористических структур, дать только Совету Безопасности право объявлять их вне мирового закона. Нужен единый механизм преследования, экстрадиции лиц, причастных к преступлениям международного терроризма и экстремизма. Надо четко установить, что отношение тех, кто будет оказывать им поддержку, будут применены самые жесткие санкции. Саммит алаңдарында елбасы ақш президентімен неке ора кездесті. Нұрсұлтан Назарбаев пен Барак Обама екі ел ынтымағын нығайту жолдарын пысықтады. Көшбасшылар халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге де тоқталды. Екі ел серіктестігі өңір дамуы мен тұрақтылығын қамту үшін маңызды. Байланыс нығая бермек. Жақын арада Қазақстанға ақш мемлекеттік хатшысы Джон Керри сапармен келеді. Бұл туралы елбасы кездесуден соң Қазақстан журналистеріне берген сұхбатында айтты. 7 лет диалог с господином Обама всегда были у нас очень продуктивные. Я говорил, что мы хотим, чтобы Америка продолжала дальше поддерживать нашу независимость, наши устремления, наши экономические программы. Мне очень приятно, что президент России и президент Соединенных Штатов встретились, обсудили острые вопросы. Господин Обама меня сейчас информировал об итогах их разговоров по вопросам Украины, по вопросам Сирии. Они были очень откровенны, как он сказал. Он сказал, я начал понимать позицию России, и мы будем работать. И радостно то, что он настроен, что при его президентстве, еще осталось полтора года, он хочет наладить эти отношения. Журналистермен өткен брифинг барысында елбасы Нью-Йоркке сапарын қорытындылады. Үш күн қатарынан өткен үш саммитпен ел бастамаларының маңызын түсіндірді. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерін Азияға көшіру ұсынысына тоқталды. 70 жыл бойы Нью-Йоркте тұрақтаған ұйымды өрлеп келетін өңірге ауыстыруға негіз көп. Одан бері 70 жыл болды, дүние өзгерді. Ол кезде нағыз өсіп өркендеп тұрған жер Америка Құрама Штаттары менен Нью-Йорк болатын. Қазір өсіп өркендеп келе жатқан Азия құрлығы. Сондықтан егер де мынаны өзгертейік десек, өзі Біріккен ұлттар ұйымының ішінде 40 мың шенеунік жұмыс істейді. Қайда істейді олар, не істеп жатыр, ешкім қазір білмейді. 5,5 миллиард доллар тек қана жалақыға жұмсайды екен болар. Біз ел ордасын Алматыдан Астанаға көтерген сияқты, бұларды біраз сілкілеп алу үшін Азияға көшіріңдер деп айттым. Азияда өркендеп өсіп келе жатқан Шанхай бар, Сингапур бар, Сеул бар, Астана бар. Қайсысына көшірем десе, сондықтан оны талқылап ойланады, әрине оңай жұмыс емес.
Келешекке көз жүгіртіп, 2045 жылға дейінгі ұйымның жоспарын әзірлеу, тағдарыс қатерін азайту үшін жаһандық даму кеңесін жасақтау, барлық елдердің әскери шығыстарының 1% мыңжылдық мақсаттарын жүзеге асыруға бөлумен қатар Арал теңізі мен Семей полигонының экологиялық жағдайына әлемдік қауымдастықтың назарын аударды. Президент резервтік валюта айналымын реттеу мәселесіне де тоқталды. Дүниежүзілік валюта жөнінде тек қана бір жерден шығып атыр, доллар Америкадан, оны қанша шығарады, қашан тоқтатады, еш адам білмейді. Сондықтан дүниежүзілік валютаны жасауды осындай одақтастық ойлану керек не екенін. Бұл бастамалардың басым бөлігін елбасы қазақ тілінде жасады. Біріккен ұлттар ұйымының 6 ресми тілмен қатар бас кеңседе тұңғыш рет қазақ тілі асқақтады. Бұл да жақсылықтың нышаны. Біздің тіліміз дүниежүзіне естілсін, құлақтарына сіңілсін. Солай-солай ары қарай біз жылжыта беретін боламыз деп санаймын. Әдейі мен солай жасадым. Меніңше дұрыс болды. Бәрібір барлық тілге ол аударылады. Бірақ әбден үйреніп кеткен біздің адамдар сөйлескісі келмейді. Тілі басқа жаққа үйреніп жаттығып кеткен. Сондықтан менің айтқаннан кейін, менен кейінгі біздің басшылар солай да сөйлейді деп сенемін. Нұрсұлтан Назарбаев қазақ елінің көзқарастарын жеткізді. Дүйім жұрттың назарын аударған мәлімдемелер көп. Оның сыртында мемлекеттер басшыларымен өткен келіссөздер де бар. АқШ-тың ең ірі компанияларының жетекшілерімен болған кездесудің маңызы зор деді елбасы. Жақын арада АқШ-тың Pfizer, Blackstone, JP Morgan сынды алыптары Қазақстанға инвестиция салуға ниет танытып отыр. Демек, президент сапары сәтті өтті деуге толық негіз бар. Мұхтар Ыбырай, Еділ Ермекбаев, Руслан Жәкеев, қорытынды жаңалықтар, Нью-Йорк.